Ассалаумағалейкум жігіттер, қалдарың қалай? Сендермен қайтадан Абзик Моторс. Жігіттер, жалпы барлығымыз көлік жүргізуші болғандықтан көліктердің ортасында жүргеннен кейін бізде жігіттер арасында мынандай әңгімелер болып жатады. Мен жалпы Тараз қаласының тумасымын. Бізде BMW автокөліктері өте көп кездеседі. Ескі BMW автокөліктер, яғни 34-ші кузов, 39-ші кузов. Жалпы ескі неміс көліктері өте көп кездеседі. Мен достарым, таныстарым, ағаларым барлығы BMW мінеді деп айтсам болады. Яғни бір кісі BMW сатып алып келсе, біздің қоятын сұрақтарымыздың біреуі ол көлігінде ванус бар ма? Қандай ванус тұр? Біреу ма, екеу ма деген сияқты. Сондай сұрақтар болып жатады. Барлығымыз естіген шығармыз. Біреу білсе, біреу білмейді. Жалпы сол ванус деген не? Ол не қызмет атқарады? Бізге қандай көмегін береді? Ол күштірек бола ма, күшті емес бола ма деген сияқты сұрақтар болады. Ванус деген тек BMW-да кездеспейді. Ол Toyota'да да бар, Honda'да да бар, Mercedes'те де бар, Audi'да да бар. Яғни шыққан жылына қарай әртүрлі көліктерде бар. Toyota'да оны VVTi деп атаймыз. VVTi деген Variable Valve Timing дейді. Яғни клапандардың тайминг, valve деген клапан, тайминг деген уақыт. Клапандардың ашылып жабылу уақытын өзгерте алатын біздің системамыз. Яғни өзгертуге мүмкіндік беретін. Honda'да VTEC деп айтамыз. Жалпы ванус деген ол система изменения фаз газа распределения деп айтамыз. Ол яғни газ тарату жүйесінің фазаларын бізге өзгертуге мүмкіндік беретін системаны айтамыз. Сондықтан бүгін біз қазақ жігіттерінің, жалпы біреу білсе, біреу білмейді ғой енді, сол білмейтін адамдарға түсіндіргім келеді. Кішкене болса да қазақ тілінде техникадан хабарымыз болсын деген мақсатта осы видеоны түсіріп отырмын. Байқасам қазақ тілінде ондай видеолар жоқ екен. Сондықтан өзім бастап көрейін деп жатырмын. Егер осы нәрсені қазақ тілінде түсірілгенін қолдасаңыздар, каналыма тіркеліп, комментарий қалдырып, пікірлеріңізді білдіріп, лайк қалдырып деген сияқты сондай нәрселер жасап кетсеңіздер, мен өте риза боламын. Жарайды, іске көшейік. Қазір барлығын түсіндіріп беріп отырмын. Жалпы жігіттер, бүгін мен сіздерге енді мән бермей қойыңыздар. Шамамен келтіріп сыза салдым. Жалпы цилиндрдің ішіндегі қозғалтқыштың жұмысы барлығымыз білеміз ғой. Енгізу каналдары, шығару каналдары, мынау енгізу клапаны, шығару клапаны. Мынау біздің піспегіміз, яғни поршын қазақшасы піспек деп аталады. Шатун ол бұлғақ, коленвалды иінді білік деп атаймыз. Поршынымыз біздің жоғарғы нүктеде тұр. Мен сіздерге мысал ретінде өзім білетін М50-ші BMW-нің моторын алдым. М50 деген кәдімгі 2.5 плита моторларды айтамыз. Мына жерде байқасаңыздар, бұл ванусы жоқ қозғалтқыштың, бұл жерде схемасын сызып қойдым сіздерге. Ванусы жоқ қозғалтқышта, міне поршын жоғарғы нүктеде тұр деп елестетейік. Бізде поршын жоғарғы нүктеде тұрған кезде клапандарымыз соңына дейін жабылып, ашылып үлгермейді. Яғни арасында кішкене бір миллисекундқа олар ашылып жабылмай қалатын кездер болады. Сол кезде бізде қозғалтқыш 700-ден 7000 айналымға дейін жұмыс жасайды деп айтайық. Енді BMW-лерде 6500-ден кейін қызыл болып кетеді. Мүмкін чип қойылған BMW-лер болса 7000-нан жоғарыда айналуы мүмкін. Оған мән бермесеңіздер де болады. Яғни бізде ванус қай жағдайда жұмыс істейді? Мынау ванусы жоқ қозғалтқыш. Бізде ванусы бар қозғалтқыш пен жоқ қозғалтқыш М50-ші моторда екеуі де бірдей 192 жылқының күшін береді. Бірақ ол ванустың сонда не пайдасы бар деген сұрақ. Бізде ванусы жоқ қозғалтқышта үлкен обороттарда, яғни 5000, 6000, 7000 обороттарда бізге ванустың ешқандай ол жерде керегі жоқ. Себебі турбулентность деген нәрсе бар. Бізде клапандар соңына дейін жабылмаған жағдайдың өзінде бізде енгізу клапанынан жаңағы жанармай қоспасы келеді ғой, отын қоспасы деп айтамыз, ауа мен бензиннің араласып келуі. Ол шығару клапандарына қарай өтіп кете алмайды. Өйткені турбулентность деген нәрсе бар. Ол продувка цилиндров деп айтамыз ғой. Жалпы қозғалтқыштың жұмыс істеуін білетін адамдар оны біліп отырады. Ол яғни инерция күші арқылы
қозғалтқыштың ішінде, яғни цилиндрдің ішінде қалып кеткен жағармайдан қалған газдарды өзімен бірге сорып алып кетеді. Жаңағы бактан бензин сорамыз ғой былай деп, сол сияқты өзімен бірге инерция арқылы сорып алып кетеді. Ол жоғарғы обороттарда бізге ванус керек емес. Ол өзі продувка жасап тұрады цилиндрларды. Ал төменгі обороттарда байқасаңыздар, бізде онда инерция көп болмайды ғой, яғни турбулентность азаяды бізде. Ол деген сөз, жағармай қоспасы келіп цилиндрдің ішіне түскен кезде бізде ол қоспа келіп мынау шығару каналдарына қарай өтіп кетуі мүмкін. Сол себептен біз өзіміздің пайдалы әрекет ету коэффициентін қозғалтқышымыздың жоғалтып алуымыз мүмкін. Ол өтіп кеткен жағдайда бізде жағармай қоспасы бостан босқа былай қарай шығып кетуі мүмкін да. Сол себепті біз төменгі обороттарда неге ванусы бар қозғалтқыштар жақсырек жүреді деп айтамыз. Өйткені төменгі обороттарда, мына жерде түсір енді, мынау ванусы бар қозғалтқыштың жұмысы. Міне, мынау төменгі обороттардағы ванусы бар қозғалтқыштың жалпы жұмыс істеуін айтамыз. Цилиндр, яғни поршындарымыз жоғарғы нүктеде тұр. Мына жағы 0,8 мм болып тұрса, ашылуы, мына жағын кішкене ванус арқылы бізде, яғни бір ванусты моторда алып отырмын. Ванус впускқа қойылады. Впуск деген енгізу. Енгізу каналы, мынау енгізу клапаны. Ол енгізу клапанын кішкене төмен қарай жаба алады, яғни сондай система. Ол клапандарды регулировка жасай алады жаңағы. Енді қарасаңыздар, бұл жерде 0,3 мм. Яғни клапан кішкене жабық тұр. Ол төменгі, мына жерде көрсетіп қойдым, төменгі оборотта жұмыс істеуі қозғалтқыштың 700 бен 3,5. Төменгі және ортаңғы деп айтайық. Ол жерде бізде инерция күші арқылы турбулентность, яғни продувка бізде цилиндров өте аз болады. Сол үшін клапан жабылған жағдайда біз жанармай қоспасын выпускқа қарай шығып кетуін жауып тастаймыз. Яғни біз пайдалы әрекет ету коэффициентін сол арқылы жоғарылатамыз. Сол себепті төменгі обороттарда ванусы бар қозғалтқыштар, олар кішкене жақсырек жүреді және жанармайды үнемдеуге бізге көмегін тигізеді. Енді екіншісі, ол жоғарғы обороттарда жұмыс істеуі. 3,5 мыңнан мысалы 6,5 мыңға дейін деп алайық. Ол кезде уже ванус ештеңе істемейді деп те айтсақ болады. Себебі ол кезде сәйкесінше қозғалтқыш тез жұмыс істеп жатады. Поршындар төмен жоғары тез түсіп жатады. Екеуі де 0,8 болып тұр. Мен мысал ретінде алып жатырмын, тура бұндай деп ойлап қалмаңыздар, жалпы түсіндіріп жатырмын. Соның арқасында біз жоғарғы оборотта, енді көлік білесіздер ғой, жоғарғы оборотта өзінің күшін, көбінесе жоғары оборотта ең мықты өзінің күшін береді. Сол кезде біздің цилиндріміздің іші де жаңағы продувация етіп, ешқандай жанармай қоспасын жоғалтпай, пайдалы әрекет ету коэффициентін жоғалтпай, бір қалыпты жақсы жұмыс істеп тұрады. Ал төменгі обороттарда жаңағы ванустың арқасында біз сондай нәтижеге қол жеткіземіз. Міне, мынау ванусы бар қозғалтқыштың жұмыс істеуі, мынау ванусы жоқ қозғалтқыштың жұмыс істеуі. Жаттап алыңыздар жігіттер, қазақ тілінде керек болады. Піспек дегеніміз ол поршын. Поршынды піспек деп айтамыз, шатуынды бұлғақ деп айтамыз. Ал коленвалды иінді білік деп айтамыз. Коленвал деген сөздің өзі негізі коленчатый вал, яғни колено деген сөзден шыққан ғой. Иінді иіліп қалған білік деген сөз. Енді бағанада айтып кеткендей, VTEC деген Honda-да бар, Vanus, BMW, VVTi ол Toyota деген сияқты. Енді мен сіздерге мынандай бір кішігірім, тағы да одан ары түсініктірек болу үшін осындай бір график сыздым. Міне байқасаңыздар, ванусы жоқ мынау M50-ші BMW-ның қозғалтқышы. M50-ші BMW-ның қозғалтқышы. Ванусы жоқ графикте қарасаңыздар, мына жерде мен айналымдар, яғни обороттарды белгілеп қойдым. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000 деген сияқты. Мына бетінде бізде күші немесе айналдыру моменті, крутящий момент дейміз ғой. Крутящий момент дегеніміз ол қозғалтқыштың өзінің максималды күшіне тезірек жетуін айтамыз. Айналдыру моменті көп болған сайын біз өзіміздің күшімізді тезірек береді қозғалтқыш. Яғни обороттар да тез көтеріледі, өзінің күшіне де тез жетеді деген сөз.
Енді байқасаңыздар, ванусы жоқ қозғалтқышта. Мысалы, мына жерде 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, уже 6000 сондайға барған кезде ол өзінің максималды күшін береді. 192 аттың күші бар. Ванусы бар болсын, жоқ болсын, екеуінде де 192 аттың күші бар BMW-де. Бәрі таңғалады да соған, екеуінің күші бірдей ғой, не үшін вануспен жақсырақ жүреді деп. Оның барлығының сыры мынада. Бізде ванусы жоқ, мысалы, мына жерден алып келсек, 2000 оборотта, мысалы, жарайды, міне 2800 оборотта деп айтайық, мына жерде 2800 оборотта, мысалы, бізге мысалы 60 аттың күшін берейік дедік. Ванусы жоқ қозғалтқыш 3000 оборотта, мысалы, 60 аттың күшін береді да бізге. Ол жайлап өзінің күшін жай алады. Өйткені бізде ар жақта жанармай қоспасы сыртқа шығып кетіп жатыр, выпускқа кетіп қалып жатыр. Бізде пайдалы әрекет ету коэффициенті азайып жатыр. Соның арқасында бұл өзінің күшін жай береді. Яғни төменгі обороттарда кішкене жанармай көбірек жейді, және ванусы бар қозғалтқышқа қарағанда кішкене енді күші аздау деп айтамыз ғой. Енді мына жерде ванусы бар қозғалтқыштың графигі. Бұл жерде байқасаңыздар, төменгі обороттан бастап, мысалы 1000-1500-нан бастап, ол резко жоғарылайды, яғни тез арада өзінің күшін береді. Сөйтіп кетеді да, уже 5000, 6000, 7000-ға барғанда өзінің максималды күшіне жетеді. Яғни ванустың арқасында біз төменгі оборотта күшін ертерек аламыз. Біз жанармай қоспасын жоғалтпау мақсатында қозғалтқыштың барынша өзінің күшін беруінің арқасында, жаңағы ванустың арқасында біз өзінің күшін ертерек аламыз. Бұл жерде қарасаңыздар, жай ғана мысалы 2000-3000 обороттың өзінде біз бұл жерде уже 60 аттың күшін емес, мысалы 80 аттың күшін біз ертерек аламыз. Сондықтан әсіресе механика айдаған жігіттер болса, олар байқайды, вануспен жүретін BMW-лер, олар өзінің күшін, яғни ертерек береді. Төменгі обороттарда жақсырек тартады. Қаланың ішінде әсіресе ол жақсы білінеді. Жалпы ванус деген система VVTi Toyota'да болсын, екеуі де бірдей болып саналады. Екеуінің жалпы жұмыс істеу принципі бірдей. Ванусы бар жоғын қайдан көреміз десеңіздер, ол BMW-ның капотын ашқан кезде алдыңғы бөлігінде тұрады. Сіздерге былай алып көрсеткім келеді, бірақ қазір мүмкіндік болмай тұр. Оның өзінің шерстенялары болады, и ашып жабу клапандары болады. Сол арқылы ванусы бар көлікті білеміз. Одан кейін осы видеода Макс деген досыма айтып кеткім келеді. Өзі 14 айдайтын жігіт. Брат, сенің машинаңда ванус жоқ. Ол нәрсе болмағанда и болмайды да деп ойлаймын. Өйткені 14 қазір шықпайды. Менен келіп сұрайды, жаңа көп болған сондай моменттер. Ванус бар ма менің машинамда деген сияқты. Ондай нәрсе, сен машинаңда гур бар, аукс бар, бірақ ванус өкінішке орай жоқ. Жалпы достар, бүгінгі видеом осы туралы болды. Жалпы жігіттер қалай негізі түсінікті болды ма? Енді барынша өзім білгенімді, үйренгенімді түсіндіруге тырыстым. Осындай кішігірім графиктердің, суреттердің арқасында, енді қолмен сызасаған, мән бермеңіздер. Осындай тақырыптарда тағы да видеолар болса қалай болады екен? Кішкене қазақ тілінде техникаға байланысты техникалық терминдермен үйреніп деген сияқты қазақ тілінде осы саланы дамытсақ. Сіздерден тек қана лайк, комментарий, каналға тіркелу ғана керек. Сіздермен болған Abject Motors. Егер ванусты түсінсеңіздер, түсіндім деп пікір қалдырып кетіңіздер. Түсінбесеңіздер, түсінбедім деп айтып кетіңіздер. Жалпы сол, ендеше сау, аман болайық барлығымыз. Қазақ контенті дами берсін.